Амангелді Әлкенов қауіпті дертті жеңе білген батыл жан. Оның сөзінше алғашында дене қызуы көтеріліп, дәрменсіз күйде дәрігерлердің көмегіне жүгінеді. Зерендік ақ халаттылар оған алғашқы медициналық көмек көрсетіп, өміріне араша түседі. Я попал 30 июля. Мен 30 шілде күні ауыр халде Зеренді ауданындағы провизорлық орталыққа түстім. Не бәрі 8 күн ішінде олар мені аяққа тік тұрғызды. Аудандық ауруханадағы барлық дәрігерлерге алғыс айтамын. Қазір жағдайым өте жақсы. Аудандық провизорлық орталықта бұл күні 100-ге жуық медицина саласының маманы қызмет атқарады. Яғни олар 3 ауысымда 12 сағаттан жұмыс істейді. Ауруханада ем алып жатқан науқастардың саны едәуір азайған. За данное время, вот, начиная с 27 июня, біздің провизорлық стационардан бұл күні 477 науқас ем алып шықты. Қазіргі таңда ауруханада 11 адам әлі де ем алып жатыр. Яғни бүгінде дерттің беті қайтып келеді деген сөз. Науқастардың жағдайы тұрақты. Барлық ем-дом шараларын жасап, жұмыс істеп жатырмыз. Аудандық провизорлық орталықтың материалдық техникалық базасы толығымен жаңартылған, қажетті медициналық құрылғылар да жеткілікті. Жақында ғана жергілікті кәсіпкерлер ауруханаға тағы 3 оттегі концентратын сыйлаған. Абзал Балтабаев, Қайыржан Серікбаев, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.